Сәлем достар, көптеген әлем халқы түсте көп сене бермесе де, олардың болжап алдағы болатын оқиғалардың белгісі деп санайды. Осы орайда кей адамдардың түсіне кейде тісіңіздің түсіп қалғанын кіреді. Мұндай түс ненің белгісі болуы мүмкін? Түсіңізде сіздің түсіңізді біреудің жұлғанын көрсеңіз, өмірде жақын адамдардың біреуін жоғалтып алудан қорқасыз. Түсіңізде және қайраған тістерді көру денсаулығыңыз нашарлайды. Тіс орнына кетік тіс көрсеңіз, қуатыңыз азайып, қарттық тез келеді. Түсіңізде ауырған тісті көрсеңіз, жеке өміріңіздегі қиындықтарды шешу керек. Күрек тісіңіз түсіп қалса, онда жақында туған туыстарыңызбен жанжал болады деген сөз. Ал тіс түскенде қан ағып қатты ауыратын болса, онда жақындарыңыз сізді түсінбей тіпті ұзақ уақытқа айырылысу мүмкіндігі бар екендігін білдіреді. Тісіңіз үгітіліп жаман иіс шықса, онда денсаулығыңызға мән беру керек. Азу тісіңіз сынып, оны түкіріп тастасаңыз, онда күш-қайратыңыз сарқылады деген сөз. Тісіңізді түкіріп тастасаңыз, сізге немесе жақындарыңызға ауыр қаупі төніп тұрғанын хабарлайды. Түсіңізде бір тісіңіз сынып қалса, өкініш. Тісіңізден айырылсаңыз, қапалы жаңалық естисіз. Түсіңізде тісіңізді дәрігер жұлса, сізді ұзақ ауру күтіп тұр. Тісіңізді жоғалтсаңыз, сіздің еңбегіңіз бен намысыңызды күйреткен ауыр жүк алдыңыздан шығады. Тісіңіз сынса немесе бұзылса, денсаулығыңыз я жұмысыңыз шектен тыс ауыртпашылықтан зардап шегесіз.